Бүгін Шымкентте әлемдік 35 түрлі кино жарыстарға қатысып, ең үздік шетелдік фильм номинациясы бойынша ең көп жүлде жинаған «Тюльпан» фильмінің 15 жылдығына орай пресс-конференция өтті. Әлемдік деңгейдегі марапат алған ұжыммен сұхбаттасып айтқан болатынбыз. Келесі сюжетте толығырақ. Атақты режиссер Сергей Дворцовыйдың жетекшілігімен түсірілген «Тюльпан» фильміне 15 жыл. Осыған орай Шымкентте пресс-конференция өтті. Жиында ұжым фильмі әлі күнге дейін сұраныста болуы сапа мен шығармашылық шабыттың жемісі дейді. Фильм 90 жылдардағы бір семьяның басындағы болған оқиға бетпаққа көшіп барып, бала шағасымен суруы табиғаттың сонда керемет несіне байланысты күресет. Бұл көрермеге үлкен ой салып, қазір бұл киноға фильмге шыққанына 15 жыл. 15 жылдың ішінде ол өзінің сапасы мен тәрбиелік мәнін әлі жоғалтқан жоқ деп ойлаймын. Екіншіден бұл күннен күнге халықтың сұранысы көбейіп барады бұл киноға. Өйткені Қазақстанда көбірек көрінбеді деп ойлаймын, сондықтан қазір бұның тәрбиелік мәні мына қаталдыққа байланысты сондай керемет бір мына бетпақтарының несіндегі ауа райындағы күреспен өмірді ары қарай қалай жалғастыру керек, бала шағасын қалай тәрбиелеу керек. Жалпы бұл фильм әлемде 35 түрлі кино жарыстарға қатысып, ең үздік шетелдік фильм номинациясы бойынша ең көп жүлде жинаған. «Тюльпан» фильмі Қазақстанның оңтүстігінің бетпақталасында 4 жыл бойы түсірілген. Ең алғашқы 2008 жылы алған марапаттарының бірі Канн кинофестивалінде ерекше көрініс бас жүлдесімен марапатталған. Сол жерде тұратын Шабанның келіншегінің рөлін ойнадым. Иә, бұл приз алды, өте 12 гран-при алды әлем бойынша. Иә, себебі Каннда ең алғашқы болып көрсетіледі. Ұзақтығы 100 минутқа созылған фильмнің басты рөлдерінде Асхат Кішеншерков, Төлепберген Байсақалов, Оңдасын Бесікбас, Самал Еслямова, Береке Тұрғанбаева ойнайды. Режиссер мен актерлік құрамның Шымкентке келуі жайдан жай емес. Отбасы құндылығын насихаттайтын туындының көрермені әлі де көп. Берер тәрбие мен тағылымы баршылық. Фильмге Қазақстан мен Германия, сонымен қатар Ресей, Швейцария, Польша елдері де атсалысқан. Аяулым Жылқыбай, Күнту Арынбек, Айбек Бекбау, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.